Бір жылдан астам уақыт бұрын міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін толыққанды енгізу басталған болатын. Қазір облыста 650 мыңнан астам адам мәміс жүйесінің қатысушысы. Азаматтардың сақтандыру мәртебесін өзектендіру бойынша жұмыстар жалғасуда. Дәл осы кезеңге дейін 650 мыңнан астам адам сырбойлық міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің қатысушылары. Ал жыл басынан бері 650 адам сақтандыру мәртебесін алған. Бүгінде қорға 15,2 миллиард теңге жарна аударылды. Бұл бағытта Жаңақорған, Шиелі аудандары көш бастап тұр. Жүйеге қатысты көп арасында түсініспеушіліктер әлі де кездеседі. Осы ретте қор өкілдері сақтандыру мәртебесін қолдау 24-7 қосымшасы арқылы анықтауға болатынын тағы бір еске салды. Ағымдағы жылдың 1 наурызына дейін жағдайға сәйкес өңірде 135 мыңға жуық адам медициналық сақтандыру жүйесінен тыс қалған. Бұл көрсеткіштің басым бөлігін жалдамалы жұмысшылар, бірыңғай жиынтық төлемнің төлеушілері және мәртебесі анықталмағандар құрап отыр. 36 мыңнан астам жалдамалы жұмысшылар, бұл азаматтар өздерінің жұмыстары бар, бірақ әртүрлі себептермен осы мәміс жүйесінен тыс қалған азаматтар. Оның ішінде неше түрлі жағдай болады. Жұмыс көлемінің болмай қалуы, жалақы сақталмайтын, еңбек демалысына шығып кету, тағысын тағы мәселелер болуы мүмкін. 64 мыңның үстінде азаматтар бірыңғай жиынтық төлемнің төлеушілері. Негізінен бірыңғай жиынтық төлем төлейтіндер өзін өзін жұмыспен қамтып отқан азаматтар негізінен. Бұл азаматтарда белгілі бір уақыттарда төлейді, қажет болған кезде, кейінгі кезде төлемей қояды, сондай мәселелердің арқасында болып жатқан дүние. Енді 25-121 азамат енді мәртебесі тіпті анықталмаған азаматтар бар біздің арамызда. Олар енді бұның да құрылымы бір текті деп айтуға болмайды. Көбінен көп бұл азаматтар жаңағы қорғау органдарының немесе мынау арнайы орган дейміз ғой, енді арнайы органның азаматтары болуы мүмкін. Өткен жылдың 42 айында облыс әкімінің деңгейіне біз бұл мәселені көтердік. Облыс әкімі тиісті әкімдіктерменен тиісті басқармалар басшыларына арнайы тапсырмалар берді. Бұл мәселе тұрақты түрде облыс әкімінің орынбасарының назарында тұр.